Асыра сілтеп сөйлейтін досың. Қаланың ішінде 200-ге апарамын ғой мынаны. Нанды ма? Не? Қомбашы, өтірік айтыпсың. Ей, таза 160-қа тақадым. Камера түсіріп алдым, видео бар менде. Братан, кеше балыққа бардық қой. Осындай сазан ұстағансың ғой. Өтірік айтпайсың. Ей, таза осындай бар. Қолымда бар. Өйткені құйрығы бүйтіп бетіме тиіп жатты ғой мен өлшеген кезде. 1 миллионға телефон алғансың, айфон. Ей, 1 миллион тұрмайды айфон. Енді 850 мың тұрады, енді такси паксимен 1 миллион ғой. Не такси ол 150 мың? Братан, жұмысымды ауыстырамын ғой деймін. Президент новыйдан ше 3 миллион жұмыс орнын ашайын деп жатыр ғой. Прям 3 миллион емес шығар енді. Енді 2 миллион 300 жұмыс орнын ашамын деді ғой, енді хотя бы бір орын табылатын шығар. Прикинь, 10 қызбен кездесіп, онымен де сөйлесіп жүрмін ғой. Ей, өтірік болып қалды да ол. Ей, таза Айдана, таза 4 қызбен кездесіп жүрмін, и үшеуімен сөйлесіп жүрмін ғой. Азайтасың сәл. Таза 2 қызбен кездесіп жүрмін. Ә, братан, 3 сағат тренажерда болғансың ғой, короче. Ой, прям 3 сағат істемедің ғой сен. Ей, таза 2 сағат 20 минут істедім мен. Тоқтамай кәдімгі. Камерадан көрсең болады біздің тренажерді. Денем бәрі ауырып тұр. Жай шейін бере салдым, жай шейін ала салдым, жай шейін сала.